Жаңа қуат дертке шипа жалбыздың пайдасын білесіз бе жалбызды жерде жан қалар ерменді жерде ер қалар деген аталар сөзінің астарында үлкен мән бар екен жалбыз ерте заманнан бері адамзаттың пайдасына жараған киелі шөп бүгінгідей медицина дамымаған уақытта бұл шипалы өсімдік ата бабамызды талай ауру сырқаудан аман сақтаған сондай ақ жалбыз туралы ел аузында қалған аңыз әңгімелер мен нақыл сөздер де көп жалбыздың дәрілік пайдасы көшпенді тұрмыстан бөлек дамыған ғасырдың медицинасында да дәлелденген ол вирустық ауруларды жоюға таптырмас дәрі бола алады бәрінен бұрын асқазан ұйқысыздық және іш ауруын бірден жазады тұнбасы ауыз уылғанда қызыл қабынғанда тіл ауырғанда баспада жоғары тыныс жолдары қабынған кездері қолданып ауызды шаяды суық деген уақытта сүтке қайнатып ішсе дереу ем болады тұнбасын әрлі ұсақты әрің жарақаттар мен қотырларға таңып тастаса тез сауықтырады мұрыннан қан ағып тоқтамаған кезде де жалбыз шөбін пайдалануға болады оның суын мұрынға тамызса қан тоқтайды жиі терлейтін адам егер жалбызды ыстық суға демдеп ұйықтар алдында ішетін болса тершеңдігінен айығады жалбыз тіс ауруларына бірден бір ол тіс пастасының негізгі компоненті ретінде қолданылады ежелден емдік қасиетімен белгілі жалбыз жұпар есті болып келеді қазақстан аумағында жалбыздың шамамен он шақты түрі бар екен ел арасында дала жалбызы су жалбызы бұйра жалбыз кермек жалбыз бұрышты жалбыз деп көптеп кездеседі ал дәрілік препаратқа пайдаланылатын түрі бұрышты жалбыз ол көп таулы жерлерде өзен көлдердің жағасында шабындықтар мен бақшаларда өседі дегенмен бүгінде қасиетті өсімдікті үйден де өсіруге болады сонымен қатар жалбызды косметологияда да пайдаланады бүгінде жалбыздан әзірленген кремдер мен лосьондар жопар аңғыған иіс сулар жасайды ас әзірлеуде де жалбызды жиі қолданатындар да бар эфир майымен бірге қолданса ароматерапия ретінде айналаны жағымды еске бөлейді Айда кеткен жөн жалбыз қосылған шайда қан қысымы жоғары адамдарға алты жасқа толмаған балаларға ішуге болмайды десе де жүз аурудан сырқатқа ем болар жалбыздың туған мекенде өсетіні қуантады жанға қуат дертке шипа болар жалбызды жинай жүріңіздер ал сіз жалбыз шайын ішіп көрдіңіз бе төменде жаза кетіңіздер денсаулығыңыз мықты болсын